Шығыс Қазақстандағы колледждерде жас маман жобасы сәтті іске асуда. Елбасы тапсырмасына сай қолға алынған бағдарлама бойынша оқу орындарының базасын заманауи құрал-жабдықпен қамтамасыз ету тапсырылған. Ұлан ауданының Саратовка ауылындағы колледж аталған жоба аясында бөлінген 330 миллион теңгеге жаңа техника сатып алды. Бүгінде болашақ мамандар теория мен тәжірибені ұштастырып оқып жатыр. Материалдық техникалық базасы жаңарған оқу орнында басқа колледж студенттері де білім шыңдайды. Студент кезінен заманауи техникамен жұмыс істеуге дағдыланған жас маманға еңбек нарығында сұраныста жоғары. Соңғы 2 жылда шығыстағы 10 колледжге жас маман жобасы бойынша 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Қазіргі уақытта ауыл шаруашылық ұжымдары өте бай. Олардың техникада бәрі шетелдікі. Сол үшін бізді ертең біздің түлектер шыққанда соны білетіндей техника сатып алдық. Ертең біз ұялмаймыз. Олар барып ана техникамен жұмыс істегенде тілін біліп тұрады. Шаруашылықтарда өздерінің де кісілері бар. Осындай техникаға үйренемін деген. Біз оларға да үйретеміз.